Мектеп қамқор анамыз, оқып білім аламыз, өнерпаз боп өсетін, біз оқушы боламыз. Өсіп оймен санамыз, өмірге жол саламыз, білім қуған баламыз, біз оқушы баламыз. Иә, мектеп табалдырығын аттап, оқушы атандың. Мектеп ол білім ордасы. Мектеп саған білім ғана беріп қоймайды, ой өрісіңді дамытады. Саған өнердің неше түрін үйретеді. Сурет салып, ән айтуды, би билеп, домбыра тартуды үйретеді. Мектепте жаңа достар табасың. Бірге сабаққа дайындалып, бірге ойнайсың. Менің мектебім. Бірінші сабақ. Менің мектебім. Бірінші тапсырма. Тыңда. Сұрақтарға жауап бер. Мынау менің мектебім. Мектеп 3 қабатты. Бірінші қабатта асхана, спорт зал, киім ілетін орын бар. Асхана кең, таза және жарық. Екінші және үшінші қабаттарда кітапхана, сынып бөлмелері орналасқан. Кітапханада қызықты кітаптар көп. Мектепте оқушылар, мұғалімдер бар. Тыңда, оқы, сұраққа жауап бер. Мынау менің мектебім. Менің мектебім үлкен, әдемі. Мектепте кітапхана, асхана және спорт зал бар. Асхана, кітапхана, спорт зал, бассейн. Білім керек бәріне. Кемелерді басқарып, көк жүзіне самғасам, тауды бұзып, тас жарып, мұхиттарды жалғасам. Таңдандырар бар елді, ғажап үйлер салалсам, жасартатын әжемді, дәрі ойлап табалсам. Сырлары көп ғылымның шешілмеген әлі де, тереңдігі ілімнің керек екен бәріне.